Қазақстан ұлттық телеарнасының эфирінде «Мен қазақпын» мега жобасы. Еліміздегі ең талантты өнерпаздар бақ сынасқан жобада жыл үздіктері анықталады. Дәл қазір күйшілер сайысын қорытындылайтын боламыз. Сонымен Түркістан облысының күйшісі Шыңғыс Исаев, қарсы алыңыздар. Шыңғыстың орындауында сүгірдің күйі қоспаса тыңдаймыз. Шыңғыс шертпек үйті атқан кезде мен жаным рахаттанады. Шертпек үйдің шебері, а? Омбырасы керемет, е? Көзді жұмып, абырақаттан тартып отыр. Күйдің күшіне кіріп кетті, аха. Түркістандық өнерпазға айтар пікірлеріңізді қазылар алқасы сіздерден білсек деген ойдамыз. Өте анық болды. Өте анық түсінікті. Мазмұны, ойы, күйдің толығымен берілді. Мен өзім осындай жоғары баға беріп,
мен сәттілік тілеймін. Тамаша, рахмет, Айгүл ханым. Сен бүгін өзіңді сондай жақсы ашылдың бүгін. Мына күйді өзіңнің табиғатыңа сай, сенің өте мынау өзіңнің кішкентайыңнан құлағыңа сіңіп әбден сол жаттыққан мектеп екеніңді, өзіңді сондай былайша айтқанда мынау суда жүзген балықтай өзіңді сондай еркін сезіндің мына күйде. Өте жақсы әсер қалдырдың, рахмет. Бәрекелді, Мырзатай аға. Домбыра қонады деген сияқты, күйді қонады. Ал күйді үйренеді. Біз енді жаңа сенің алдында шыққан күйші балалар бар ғой. Олар үйренгендер. Ал саған күй қонған. Сондықтан бұл сенің үлкен бағың деп есептеймін. Бұдан сен айырылма, бұны дамыта бер. Пікірлеріңізге рахмет. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Осымен 6 күйші өнер көрсетті. Тек үшеуі ғана финалға өтетінін ескертеміз. Кім мықты, оны сәлден соң білетін боламыз. Тамаша болды, әдемі орындады. Сен не саусақтарыңды көрсетші? Ана саусағыңды көрсетші? Мына осы не сиқыр бар мына күйі ойнағанда? Сендер фонограмма қойып алған жоқсың. Не сиқыр бар мына саусақта? Қалай болды жігіттер? Өте жақсы, өте жақсы. Бүгін бір күйтің бар. Шәке, сіздің ана домбыраңызға мен қатты қызығып отырмын. Беші, көрейінші. Өз орындауың өзіңе ұнады ма, көңіліңнен шықты ма? Шын айтсам, қалай ойнағанда білмей ақ. Бақыттан басым айналып жүр десеңші. Жоқ, мен өзім білмеймін қай жерге қалай ойнағанымды. Мырзатай аға, сен ойнаған кезде екі көзді жұмды да тұңғиыққа кетті ғой. Кетті ғой, кетті қалды. Күйді көрдік, күйшіні көрдік. Енді әйгерімге кезек берейікші. Әйгерімді көрейікші.